Кеш шарық тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Ақбөпе Тәңірберген. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі Мағжан Жұмабаев ауданындағы Ноғайбай серіктестігі ауылдағы ағайынға 5 су жаңа үй салып берді. 62 жастағы зейнеткер қалған ғұмырын абақты да өткіземе. Ішкілікті үйде туған жиенін пешке жағып жіберген әйелге қатысты сот өз үкімін шығарды. Жаңа жылға сән беріп тұратын шыршаны қалай таңдау керек? Мерекенің басты нышанын қайдан сатып алып, қалай безендіруге болады? Тілшіміз зерттеді. Мағжан Жұмабаев ауданына қарасты Ноғайбай ауылындағы 5 отбасы қоныс тойын тойлады. Жас маман, еңбек ардагері және оңтүстіктен келген ағайынға арналған үйлерді тұрғызуға. Ноғайбай серіктестігі 36 миллион қаржы бөлген. Айту керек, туған ауылын гүлдендіруге зор үлес қосып жүрген агроқұрылым соңғы 2 жылда әлеуметтік нысандардың құрылысы мен жол, су, жарықтандыру ісіне барлығы 142 миллион теңге қаржы бағыттаған. Ноғайбай ауылында бүгін үлкен той. Жаңа жыл қарсаңында мұндағы 5 отбасы жаңа баспанаға ие болды. Үйлер мұндағы агроқұрылым Ноғайбай серіктестігінің қаржысына тұрғызылыпты. Ауыл тұрғындарын осынау маңызды шарамен құттықтаған аудан әкімі Асқар Бигманов кәсіпорынның елді мекенді гүлдендіруге қосқан үлесі зор екендігін айтып өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында Ноғайбай жауапкершілігі шектеулі серіктестік жұмысшылар үшін жаңа тұрғын үйлер салды. Серіктестіктің көмегімен және де басқа да үлкен жұмыстар жасалып жатқан өздеріңіз куәгерсіздер. Оның бірі Қарауға Ноғайбай арасындағы 8 километрлық жолға өткен жылдары ұсақтас төселген және де 3 жаңа үй тұрғын үй салынды. Қарауға Ноғайбай арасындағы су тартушы торабының құрылысы жүргізілді. Көшелерге жарық тартылып, таза су әр үйге жеткізілген екен. Тағы былтыр ауылда үлкен көп функционалды демалыс орталығы ашылған. Ал биыл үйлердің құрылысына Ноғайбай серіктестігі 36 миллион теңге қаржы жұмсаған. Бүгін үлкен елімізде өзгерістер болып жатыр. 50 жылда ел жаңарады дейді. Еліміз жаңарып, 5 үй салынып, былтырғы 2016 жылдарда өздеріңіз білесіздер, демалыс үйі, оның алдында да үйлер салынған, міне сол әрі жалғасы батыр. Кейін баспана кілттері ауыл тұрғындарына салтанатты түрде табысталды. Жаңа үйге ие болғандардың бірі Назаровтар отбасы. 9 баланы тәрбиелеп өсірген Марат Малғаждарұлы мен Мақпуза Жексенбіқызы бүгіндері 15 немере бір шөбере сүйіп отыр. Отағасы осы ауылда 42 жыл еңбек еткен екен. Қазір денсаулығы сыр берсе де, қартайған шақтар 4 бөлмелі пәтерге кірген жанұя қуанышын жасыра алар емес. Жаңа үй беріп жатыр. Көп-көп рақпатын дайтамыз. Силап енді үлкен деп. Еміз бар болса да силап беріп атыр. Жаңа жылды жаңа баспанада Қалымбек Нәби де қарсалмақ. Жас маман ауылдағы мәдениет үйінің меңгерушісі. Көкшетау қаласы Ахасиратындағы мәдениет колледжін тәмамдағаннан кейін осы Ноғайбай ауылына қоныс аударып келдім. Бүгін баспаналы болып отырмын, өте қуаныштымын. Жаңа жылдың мерекесі қарсаңында өте осы ауыл өзіме осы Ноғайбай ауылы өте қатты ұнайды. Барлық жағдай жасалынған. Бұрын мысалы баспаналы болмай анда мұнда жүрсек, енді қазір міне жағдайымыз жасалынып, баспаналы болып отырмыз. Жаңа үйде қонақтарын Рақыш Қыдыр Минада қарсы алуда. Оның баспанасын биыл көктемде су басыпты. Содан оны қалыпқа келтіргенше агроқұрылым жаңа баспана салуға шешім шығарған. Көп басты. Сәпсім жүретін, мына жерден жүретін болды. Біз бара алмадық та. Қалды не, қанша кровать, анна мынауымыз ала алмадыған үйден. Қалды. Даже трактор да жүрмеді. Сосын ана жерде бір қызымның үйі бар да, сосында тұрдық. Бүгін мінекей Алла жазып, дәм тартып кіріп жатырмыз міне жаңа үйге. Қуанышымыз қойнымызға сыймай, міне көшемізді кеш болса жарығымыз мінекей. Бұдан бөлек жаңа үйге Жамбыл облысынан көшіп келген 2 отбасы да ие болды. Жалпы бүгіндері шекара түбіндегі Ноғайбай ауылында 130 адам тұрып жатыр. Келер жылы кәсіпкер ауылға фельдшерлік акушерлік пункт салмақша. Бала саны жетіп жатса мектеп тұрғызуда ойда бар. Әзірге мұндағы бар оқушы Қарауға мектебінде оқып жүр. Сондықтан балалардың келіп тұруына ыңғайлы болу үшін автобус алынатын болды. Мағжан Ахмазин, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу мерзімі 2018 жылдан 2020 жылға дейін шегерілді.
Бұл өзгерістерді желтоқсанның 14-інде ел парламенті қабылдаған болатын. Сонымен қатар депутаттардың шешіміне сәйкес жеке тұлғалар мен кәсіпкерлер өздері үшін сақтандыру жарнасын төлеуден 2020 жылдың 1-ші қаңтарына дейін босатылды. Тағы қандай өзгерістер мен толықтырулар бар, бұл жайлы өңірлік коммуникациялар қызметінің кезекті брифингінде айтылды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының облыстық филиалына жарты жыл ішінде 720 миллион тенге қаражат түсіпті. Республика бойынша бұл сомма 27 миллиард тенгені құрайды. Алайда бұл ақша 2020 жылдан бастап қана пайдаланылмақ. Сақтандырудың енгізу мерзімі парламент шешімі бойынша 2 жылға шегерілді. Әрі қарай не болмақ? Работодатели. Жұмыс берушілер қарамағындағы еңбеккерлердің жалақысынан 1,5% көлемінде жарна төлеуді жалғастыра беретін болады. Өзіне өзі жұмыс істейтін жеке тұлғалар және кәсіпкерлер мен шаруа қожалықтарының иелері өздері үшін жарна төлеуден 2020 жылдың 1-ші қаңтарына дейін босатылады. Ал жалдамалы жұмысшылары болса, олар үшін жарна салуды жалғастыруға міндетті. Тағы қыркүйектің 15-і мен қарашаның 15-і аралығында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры тарапынан азаматтарды емханаларға тіркеу шаралары жүргізілген болатын. Оның аясында әр қазақстандық көңілі қалаған емханаға қайта тіркелу мүмкіндігіне ие болған еді. Алайда емхана таңдауға ниет білдірген солтүстік қазақстандықтардың саны көп болмаған сыңайлы. Правом свободного выбора. Компания барысында емхананы таңдау құқығын 1080 облыс тұрғыны пайдаланды. Құқығын пайдаланбағандар бұған дейін тіркелген емханада қалады немесе мекен жайы бойынша бекітілген емханаға тіркеледі. Жалпы бүгінде денсаулық сақтау ұйымдарына тіркелген солтүстік қазақстандықтардың саны 580 мыңға тең. Бүгінде қазақстандық 1600 денсаулық сақтау ұйымы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында ел халқына қызмет көрсетуге ниет білдірген. Облыс бойынша бұл медициналық мекемелердің саны 58, олардан 45% жеке меншік клиникалар. Бұл тізім әлі де толығады. Сақтандыруды енгізу мерзімі шегерілсе де, әр азамат мемлекеттік болсын, жеке меншік болсын емханаға барып, кепілді медициналық қызмет алуға құқылы. Бүгінде мекеме жұмысына баға беруде мүмкін болып отыр. Медициналық сақтандыру қоры ФМС народный контроль қосымшасын жасап шығарды. Оның көмегімен пациенттер дерек қорға кіретін облыстағы 6 денсаулық сақтау мекемесінің жұмысына баға бере алады. Азаматтар пікіріне сәйкес, біз емханалардың жұмысына сараптама жасап, рейтинг жүргіземіз. Пациент кезекте тұрып қанша уақыт жоғалтты, көрсетілген қызметтің сапасы қандай және ем-дом шаралары нәтижесін берді ме? Енді әр азамат бұл ақпаратты қосымшаға енгізіп, мекемелердің жұмысын жақсарта алады. Қосымшаны Play Market және App Store арқылы жүктеуге болады. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Медициналық мекемелердің жұмысы автоматтандырылуда. Енді жерлестерімізге дәрігерге бір апта бұрын кезекте тұру мүмкін болды. Электрондық тіркеу орны әзірше 3-ші қалалық емхананың ғимаратында ғана іске қосылған жобаның артықшылығы жайлы тілшіміз айтсын. Бүгінде 67 жарым мың петропавлдық 3-ші қалалық емханаға тіркелген. Оларға 8 терапевт, сонша педиатр және 20-ға жуық жалпы тәжірибедегі дәрігер медициналық қызмет көрсетеді. Маусымдық аурулар кең таралған және халық скринингтен өткен кезде бұл жерде ұзын сонар кезек түзіледі. Аталған мәселені шешу үшін емхана әкімшілігі жақында электрондық тіркеу орнын іске қосты. Келушілер терминал экранында төлқұжатындағы жеке сәйкестендіру нөмірін тереді. Кейін өзіне ыңғайлы күнді және уақытты белгілеп, тұрғылықты аумағы бойынша учаскелік дәрігерге жазылады. Әрбір емделуші емханаға келген алдын ала бір жұмаға осы электрон тіркеу орнынан өзіне кімге тіркелді сол дәрігердің кабинетіне керек уақытына талон алуына, алдын ала талон алуына болады. Алдағы уақытта алдын ала жазылуды 2 аптаға, 1 айға дейін созамыз және осы электрондық тіркеу терминалында скринингке қай уақытта келу керек екендігі, профилактикалық ем алуға қай уақытта келу екендігі әрі қарай жалғастырылатын болады. Қала тұрғыны Бақытгүл Дүйсекина дәрігердің көмегіне жиі жүгінеді. Айтуынша, кейде кезекте ұзақ тұрып қалады. Зейнеткер мұндай терминалдың пайда болғанына қуанышты. Бұл деген аппарат мына өте жақсы. Современный аппарат, мына жұртқа жалынып тұрмайсың, очередь тұрмайсың, аяғың ауырып, қолың ауырып тұрғанда барып ала қойсаң, не қылып жеріп. Ол деген өте жақсы нәрсе екен. Үшінші қалалық емханадағы электрондық тіркеу орны колл-орталықпен байланыстырылған. Терминалдан талон алған пациенттердің қай дәрігерге жазылғанын операторлар біліп отырады. Электрондық бағдарламаны жергілікті ProfID компаниясы әзірлеген. Бұл жоба келешекте өңірдің барлық емханаларына тегін қолданысқа енгізілмек. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.
солтүстік Қазақстанның қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында жиенін пешке тастаған әжеге қатысты шешім шықты. Естеріңізге сала кетейік, 6 қараша күні 62 жастағы Любовь Русалиева Валентина есімді 3 апталық шақалақты аяусыздықпен өлтірген болатын. Бұл жаға сатарлық оқиға Мамлют ауданына қарасты Дубровное селосында орын алды. Айыпталушы қылмысты кешкі 6-лардың шамасында жасаған, ал өзінің туған қызы Олеся мен 9 жастағы үлкен немересін дүкенге нан алып келуге жіберіпті. Осы сәтте бесікте жатқан әрестені от жанып жатқан пешке тастаған. Сот қатты кез әрекетке барған зейнеткерге аяусыздық танытпады. Любовь Русалиева Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші тармағының адам өлтіру, қорғансыз жанды қасақана өлімге итермелеу, кәмелеттік жасқа толмаған адамды аса ауыр түрде өлтіру бөлімдері бойынша кінәлі деп танылды. Осылайша оған 17 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Және қылмыскер тергеу жұмыстарының шығын ретінде мемлекетке 509 мың теңге өтеуі тиіс. Тәртіп сақшылары жетім және ата-ана қамқорынсыз қалған балаларға арналған Соколовка арнайы түзету мектеп-интернатының тәрбиеленушілерімен кездесіп, балаларға жаңа жылдық сыйлықтарын тарту етті. Полиция қызметкерлеріне бүлдіршіндер арнайы жаңа жылдық бағдарлама дайындаған, ән айтып, мың бұрала би билеп өнерлерін паш етті. Жалпы интернатта 38 бала тәрбиеленеді. Тәртіп сақшылары тәрбиеленушілерге тәтті сыйлықтармен қатар теледидар сыйға тартты. Адон Север қоғамдық бірлестігі мүмкіндігі шектеулі жандар қарнап қайырымдылық кеші ұйымдастырды. Мерекелік шара барысында жарым жан балғындар қойылымдарға қатысып ата-аналарын қуантты. Жеткіншектер ертегі әлеміне сапар шегіп, ән айтып биде биледі. Көңілді бағдарлама ертегі кейіпкерлері және мерекелік дастархан. Бұл Адон Север қоғамдық бірлестігі өкілдерінің мүмкіндігі шектеулі балаларға арнап әзірлеген жаңа жылдық мерекесі. Көңілді кеште жеткіншектер ертегі әлеміне сапар шегіп, қиялға батты. Биыл 10 жылық мерейтойын атап өткен бұл орталық осындай шараларды өткізуді дәстүрге айналдырған. Осы жылы ұйымдастырылған қайырымдылық кештің ерекшелігі мүмкіндігі шектеулі балалардың қойылымдарға қатысуы. Балалар қойылымдарға қатысып, ертегілердің кейіпкерлері атанды. Біздің қоғамдық бірлестігіміз мүмкіндігі шектеулі балаларға мерекелік шараны жыл сайын ұйымдастырып тұрады. Қазір орталықта 68 мүмкіндігі шектеулі бала бар. Әрбіріне жеке әлеуметтік оқытушы бекітілген. Владимир Гришин психикалық даму кідірісі дертіне шалдыққан. Десе де мойыма ел қатарлы өмір сүру үшін барын салуда. Үйде отырмай түрлі үйірмелерге қатысып отырады. Бүгінгі қойылымда аққала болып өзіне кіші балаларды қуантпақ. Біз театр, ән және би үйірмелеріне қатысамыз, әр түрлі қойылымдар қоямыз. Маған өте ұнайды. Бүгінгі спектакльде мейірімді, кең пейілді аққала болдым. Гуля Хасенова да бүгінгі шараға шақырту алған қонақтардың бірі. Ұлы Дамир туғаннан церебралдық паралич дертіне шалдыққан. 18-ге келген ол колледжде оқып жатыр. Меңгеріп жатқан мамандығы тігінші. Жаңа жылдық мерекеге олар жыл сайын қонақ ретінде шақырылады. Осындай мерекеге біздің баламызды шақырып жатыр, өте рахмет. Осылай балалардан қалыспай, біздің да балаларымыз осындай мерекені көріп, қуанып жатыр. Осындай шаралардан балам жақсы әсер алып, настроениесі де көтеріліп. Адон Север қоғамдық бірлестігіне қаржылай көмек көрсетіп отырғандардың қатарында Ерғали Жұмағұлов та бар. Демеушілердің жәрдемі балаларға арналған осындай мерекелерді ұйымдастыруда маңызды. Адон Север қоғамдық бірлестігімен 5 жылдан артық жұмыс істеп келеміз. Ең бір есте қалған шара Северное сияние фестивалі. Бұл байқау республикалық деңгейде өтті. Онда мүмкіндігі шектеулі балалар да қатысып, жоғары деңгейде өнер көрсетті. Осындай балаларға қолдау көрсетуді парызым деп санаймын. Мерекелік кеш соңында қатысушылар мен қонақтарға тәтті сыйлықтар тарту етілді. Жалпы бұл шараға 100-ден астам жерлестеріміз қатысты. Мөлдір Мақшева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстандықтар қонақжай халық екені белгілі. Өте қонақжай. Ең қонақжай халық. Әрине, сіздерге осы жағдай таныс шығар. Таршылық. Қазградстрой компаниясы бұл мәселені шешеді.
және өз тұтынушыларына еркін жоспарланған кең пәтерлерді ұсынуды. Қазақстандық жан енді таршылық көрмейді. Әр бөлменің ауданын өзіңіз анықталыңызда, жайлылықпен қонақ қабылдаңыз. Қазградстрой. Дәстүрлерді сақтай отыра. Петропавлда республикалық зерттеу жұмыстары мен шығармашылық конкурсының облыстық кезеңі өтті. Сайыста 1-ші және 7-ші сынып аралығындағы 220 оқушы дайындаған ғылыми жобаларын қорғады. Толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Севара Абдукаюмова бұл олимпиадаға алғаш рет қатысып отырса да, оның жеңіл болмасын жақсы түсінеді. Сондықтан ғылыми жобаға 2 ай көлемінде тыңғылықты дайындалыпты. Таңдаған тақырыбы қоршаған ортаны күл қоқыстардан тазартып, қалдықтарды кәдеге жаратумен байланысты. Мектеп оқушысы осылайша елімізді көркейтуге өз үлесін қоспақ. Далада қоқыс болып жатқан күлдерді гүл өсіруде минералдың атқыштар ретінде пайдалануға болады. Яғни талада жатқан қоқыстардың да бізген табиғатымызға пайдалы жақтарын зерттедім. Алаққайын ауданынан келген Даниил Герасимов болса, мұндай сайыстарға бірнеше рет қатысып үлгерген. Жетістіктер де аз емес. Сол себепті қазылар алқасының алдында өзін сенімді ұстап, таңдаған тақырыбын жоғары деңгейде қорғап шықты. Если русский богатырь и казахский богатырь сражались за родную землю, то уже в европейской литературе герои сражались за честь или жизнь своего царя, или же за прекрасную даму. Сонымен қатар Даниил 20 айдахар мен динозаврдан құралған ойыншықтар мен өзі салған суреттерінің кішігірім көрмесін ұйымдастырды. Ғылыми жобам орыс әдебиетіндегі айдахар кейпіне арналған. Мен түрік, славян және Европа елдері ертегілерінде айдахарлардың қандай кейіпте ұсынылғанын зерттедім. Бұл жобаға 2 ай уақытымыз кетті. Жеңістен үміттімін. Білім бәсекесіне Петропавл қаласы мен өңіріміздің аудандарынан келген 220 жеткінші қатысуда. Сайыстың көздегені балалардың зерттеу дағдыларын дамыту. Жас ерекшеліктеріне қарай жас оқушылар 1-ші 4-ші сынып және орта жастағы балалар 5 пен 7 оқушылардың арасында 2 топқа бөлінеді. 1-ші орыннан көрінген жеңімпаздар республикалық кезеңге жолдама алады. Жалпы зерде республикалық олимпиадасы ел көлемінде осымен 13-ші рет өткізіліп отыр. Мөлдір Мақшева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Былтыр облыс бойынша мұз сырғанақтарында 60-тан астам бала түрлі дене жарақаттарын алған. Келеңсіз жайттер демалыс уақытында сақтық шараларының сақталмауынан ғана емес, аталмыш құрылыс нысандарының талапқа сай тұрғызылмауынан да орын алуы мүмкін. Өкінішке қарай елімізде қыс кезінде тұрғызылатын төбешіктерге тиісті қадағалау шаралары жүргізілмейді. Себебі республикада бұған қатысты бекітілген стандарттар жоқ. Алайда келешекте бұл жұмыс тиісті министрлік тарапынан қолға алынбақшы. Осы ретте сарапшы мамандар көрші мемлекеттің дайын стандартын негізге алуды ұсынуда. Ресейде осыған қатысты ереже үстіміздегі жылдың көктемінде қолданысқа енгізіліпті. Разработанной конструкции, которым должна Ресей елінің стандартында мұздан көтерілген төбешіктерге талаптар жақсы жазылған. Сырғанақта бұрылыстар болмауы керек. Төмен сырғыған адам жақтауларды жанап өтпеуі тиіс. Сондықтан сырғанақтың орта тұсын ойпаң етіп жасау қажет. Кедір бұдыр жерлері болмауы тиіс. Мереке қарсаңында қала тұрғындары жаңа жылдық шыршаны таңдап әлек болады. Бірі табиғи шыршаны ұнатса, енді бірі жасандысын қалайды. Қысы жазы жап жасыл болып тұратын ағашты таңдаудың белгілі бір талаптарда бар екен. Бұл туралы келесі бейне материалда. Жаңа жылдың басты нышаны мерекелік көңіл-күйдің бірден бір бастаушысы жарқыраған жаңа жылдық шырша. Мәңгі жасыл ағаш бүгінде көпшілік үйдің төрінен орын алып үлгерді, ал өзгелері шырша дүкеніне асық. Әсіресе жаңа жылға санаулы күндер қалғанда дүкен базарлардағы қарбалас артады. Сергей Калмаков 3-ші жыл қатарынан табиғи шырша сатып алып жүр. Биыл 2 метрлігін алуды ұйғарған. Немерелері атасын тағатсыздана күтуде. Как в лесу побывал. В этом году сказали мне, чтобы не больше 2 метров. То я обычно 2,50, там аж не влазит. Ну, здесь всегда возьмешь прекрасную елочку. Шырша таңдағанда бірінші кезекте оның қай жақтан әкелінгендігін сұрап, құжаттарына назар аударған жөн. Бұл сіздің қауіпсіздігіңіз бен денсаулығыңызға әсер ететін бірден бір фактор. Елка маркет дүкені жыл сайын Ресейдің Челябі облысынан 2000-нан астам ағаш әкеледі. Бұл жерде тұрғындардың талғамына қарай түрлі шыршалар бой түзген. Барлығының санитарлық тексерістен өткенін растайтын сертификаттары мен құжаттары бар.
По высоте получается от пол. Біз әкелетін шыршалардың ұзындығы 1,5 метрден 5 метрге дейін жетеді. Ең биік шыршаларды көбінесе кәсіпорындар мен балабақшалар сатып алады. Қылқан жапырақтыларда түрлі жәндіктер болуы мүмкін. Сол себепті қауіпсіздік шараларын сақтау қажет. Осы орайда ағаштар арнайы санитарлық тексеруден өтеді. Келесі міндет мереке нышанын безендіру. Бұл шаруада түрлі әдістерді қолдануға болады, дейді мамандар. Мәселен, сәнге айналған мына декорациялар көбіне Европа елдерінде танымал. Ал Қазақстанға бұл сән тек бертін келген. Осындай әдемі композицияларды флористер өздерінің талғамына қарай әрлейді. Бұл ретте олар голландиялық Нобелес шыршаларын қолданады. Бүгін біз жаңа жылдық безендіру композициясын жасаймыз. Ол үшін бізге ойыншықтар, майшам, флористік губкалар мен шырша бұталар қажет болады. Осындай губканың көмегімен гүлдер де шырша бұтақтарда ұзақ уақыт тұрады. Нобелес ағашының пішіні де, тікендері де, қалыңдығы және түсі де өзгеше. Цитрустық иісі аңқып тұрған ағаш қылқандары ұзақ уақыт сақталатын көрінеді. Жақсы күтім жасайтын болса, бұл ағаш бір жыл көлемінде сақталуы мүмкін. Ол үшін ылғалдылығын тексеріп отыруға жет. Мұндай композиция жасап шығуға 30-40 минут уақыт қажет. Ал безендіруге қол астындағы барлық заттар жарап жатады. Тіпті ас үйдегі корица, кептірілген жемістерді де қолдануға болады. Бұл композицияны жасау үшін Нобелес ағашының екі бұтағы жұмсалды. Жалпы декорацияның құны 4000-нан 8000-ға дейін жетеді. Ал мына орташа көлемді жинақтың бағасы 6000 теңге. Мұндай жаңа жылдық кәделерді әр жерлесіміз туған туыстары мен достарына да сыйлай алады. Мөлдір Мақшева, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Ертеңгі күн райы туралы бірер ақпар, 1990-ның 27-сінде ауа райы күрт өзгереді деп күтілуде. Өңір синоптиктерінің болжамынша қатты жел соғып, оның жылдамдығы секундына 28 метрге жетеді. Бұрқасын және көктайғақ болуы ықтимал, осыған байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары. Ал жолға шығатындарға осы күні абай болуды ескертеді. Әсіресе балалар мен қарт адамдарды көзден таса қалдырмаған жөн. Бүгінгі бөлісер ақпараттар легі осындай болды. Амандықта жүздескенше. Ауа райының демеушісі Аквафор, суға арналған сүзгілер. Желтоқсанның 27-сі сәрсенбі күнге арналған ауа райы болжамы. Күндіз сынап бағанасы минус 13 градусты көрсетеді. Түнде минус 15 градус суық болады. Күн ала бұлтты, қар жауады. Батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 4 метрге дейін жетеді. Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің еңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кері осматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен екі есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі. Аквафор Марион. Премиум класты ауыз су сіздің үйіңізде.